Бүгін елбасы жылдағы дәстүр бойынша жасыл белдеуді аралайды деп жоспарланып отыр. Тікелей президенттің бастамасымен қолға алынған жасанды орман бүгінде жайқалып тұр. Астананың айналасында жағалай өскен жасыл желектің жай-күйі жөнінде бізбен тікелей байланысқа шығып тұрған әріптесім Назерке Әбдірахманқызынан сұрап білсек, қайырлы таң Назерке, орман алқабы бүгінде қанша гектарға жетті? Рахмет, Жанар. Я Астанамен бірге көркейген жасыл белдеудің аумағы бүгінде 83 мың гектардан асты. Алдағы 2 жылда 100 мың гектарға жетуі тиіс. Бастысы жел тұрса тамыры шыдас бермей үзіледі деген көшеттер бүгінде саялы бәйтерекке айналды. Осыдан 21 жыл бұрын бұған күмәнмен қарағандар көп болды. Әрине, оның себебіне түсінікті, қутақыр жерде орман жасаймыз десе мен де сенбес едім, бірақ бүгінде көзбен көріп куә болдық. Әрине, ғылым болмаса мұндай ауқымды жобаны іске асыру әсте мүмкін емес. Осы тұста айта кеткен жөн, көз алдымызда жайқалған жасыл желектің аумағы жыл санап кеңейіп келеді. Басқаша болу мүмкін емес, себебі орманның дамуын елбасының өзі жіті қадағалайды. Жыл сайын жасыл белдеуді аралап жауапты мекемелерге тапсырма жүктейді. Президент қазір бірер сағаттан соң мұнда келеді деп жоспарланып отыр. Нұрсұлтан Назарбаев әдеттегідей қырғауылдарды аспанға ұшыратын болады. Осы сәтті қалт жіберіп алмас үшін қазір телеоператорлар соңғы дайындықтарын пысықтаса, орманшылар жасыл желектің басты қамқоршысымен кездесуді асыға күтіп отыр. Жанар? Назерке, түшімді жауабыңызға рахмет. Сізге тағы бір сұрағым бар. Дәл бүгінгі күні ормандағы аңдар мен құстардың қанша түрі бар? Рахмет, Жанар, өте орынды сұрақ. Бүгінде орманда құстың 10-ға жуық түрі бар. Қырғауылдың саны шамамен 10 мыңға жетті. Одан бөлек боз торғай, қарға, шіл, сауысқан, қара торғай да бар. Орман аңға да толы. Елік, қоян, түлкі, борсық, бұғыларға дейін келіп кетіп жүреді екен. Сондай осыдан 4 жыл бұрын орманшылар мұнда 10 бас марал әкелген болатын. Қазір оның саны 2 есеге артып 21-ге жетті. Бұдан бөлек мұнда ағаштың 117 түрі өседі. Қазір жасанды орманда туризм де дамып келеді. Туризм демекші, бүгін елбасы осындағы демалыс орындарын бірін аралап көреді деп жоспарланып отыр. Ол жөнде алдағы жаңалықтарда толыққанды айтатын боламыз. Сондықтан құрметті көрермендер, біздің арнамыздан көз жазбаңыздар. Жанар? Ақпаратыңызға рахмет. Есеріңізге сала кетейік, бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Назерке Әбдірахманқызы болатын.